Алматының төл мерекесіне орай шетелде аты танылған пианист отандасымыз арнай келді. Ирина Морейленд елге араға 22 жыл салып келіп отыр. Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияда Ирина және халықаралық байқаулардың лауреаты Гүлжан Өзденбаева екеуі шетелдік шығармаларды орындады. Классикалық музыка кешін Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек те тамашалады. Родилась в Киргизстане, переехала в Алмату. Мен қырғыз елінде туып өскем, ал Алматыға 13 жасымда көшіп келдім. Музыкалық білімді осы жерде алғам. Қазақстан маған да әрқашан ыстық, отаным деп санайым. Біраз жылдан бері шығармашылықты тоқтатқан ем. Енді қайта оралып жатырмын.